Отбасымен қызметті қатар алып жүрген белсенді қыз-келіншектің бірі Салтанат Ахмолдина. Ол облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаментінің тергеушісі. Жастайынан құқық қорғау саласында қызмет етуді армандаған нәзік жанды 2014 жылы қаржы полициясы академиясын үздік бітіріп өңірге тергеуші болып қызметке келген. Соответственно, за те 64 уголовным процессуальным кодексом Республики Казахстан вы имеете право отказаться от дачи показаний. Также вы имеете право на адвоката. По вашему ходатайству мы можем пригласить адвоката, либо вы можете пригласить своего адвоката. Вам необходим в настоящее время защитник? Да. Так как мы являемся следователем антикоррупциялық қызметте тергеуші болғандықтан, алдымызға келетін қылмыстық істер категорияларының арнайы субъектілері бар. Яғни қылмыскер лауазымды уәкілетті тұлғалар мен мемлекеттік, квазимемлекеттік қызмет өкілдері болуы мүмкін. Мен жүргізген істерде де түрлі лауазымдағы тұлғалар болды. Осылайша жұмыс істеп жатқаныма 6 жылдың жүзі болды. Қарағылды қақ жарып әділдікке жету тергеушінің басты мақсаты. Ал ол үлкен іскерлік пен кәсібилікті талап етсе керек. Жас болса да Салтанат департаменттің 4-ші санатты біліктілік класының тергеушісі атағына қол жеткізген. В работе следователя обязательно... Меніңше тергеуші уақытылы әрі тез шешім қабылдау үшін бастамашыл, ширақ болу тиіс. Құқық қорғау саласының лауазымды тұлғасы ретінде тергеуші шешімді өз шығарады. Қылмыстық заңнама талап ететін шындық нүктесіне жету үшін маман сондай тапқыр, заңды жетік білетін, істің барысын тез елестететін қабілетке ие болу қажет. Салтанат департаменттегі жалғыз тергеуші әйел. Тергеушілердің шешімі адам тағдырына тікелей әсер ететіндіктен әр жұмыс күні қауырт әрі салмақты істерді зерттеуге толы. Әріптестердің айтуынша ол осынау қарбалас жұмыс режиміне қарамастан үнемі көңілді жүруге тырысатын психологиялық тұрғыдан жігерлі жан. Будучи коллегой Салтанат, әріптесім Салтанатта антикоррупциялық қызметтегі жас тергеушілер буынның үлгілі маманның бірі дер едім. Осы уақыт аралығында ол өзінің кәсібилігін жан-жақты көрсетіп үлгерді, әрі тәжірибе жинады. Адам ретінде ол өте қайырымды әрі көңілді. Ол ер азаматтармен бір сапта жүріп, құқық қорғау практикасын лайықты жүзеге асырып жүрген мықты маман. Салтанат жұмыста тергеуші, үйде бесік тербеуші. Жұмыстағы жанталасты үйге апармау принципім. Үйде мен әйелмін, жармын, анамын дейді кейіпкеріміз. Конечно, есть сложности, что... Әрине, тергеуші қызметімен қатар отбасыдағы әйел ретінде міндеттерді де ұмытуға болмайды. Үйге келгенде тергеуші екенімді ұмытамын. Отбасындағы жылы атмосфераға өтіп, баламның тәрбиесімен айналсамын. Отбасым менің жұмысыма үйренді. Күйеуім, ата-аналарымыз қолдайды. Баламызды тәрбиелеуге үй шаруасына да үлес қосып отырады. Салтанат бір орында қалмауға тырысатын ізденімпаз әйел. Айтуынша құқық қорғау саласында нәзік жанды деген ұғым жоқ, барлығына талап бір. Үй мен қызметтегі рөлін айқын білетін Салтанаттың арманы асқақ, мақсаты биік. Айсауле Сезбек, Павел Салавев, Шохан Таукеев, Көкше Ақпарат.